Елімізде маусымдық вирустар өршіп тұр. Өңірде инфекцияға 200 мыңнан астам адам шалдыққан. Оның ішінде 29 адамнан тұмау анықталды. Жұқпалы аурулар инфекциясын жұқтырған науқастар саны өскен. Бұны сала мамандары қауіпсіздік шараларын сақтамаудан деп отыр. Эпидемиологиялық маусым кезеңінде өңірде 92160 адам тұмауға қарсы екпе алған. Павлодар облысында сырқаттанушылықтың маусымдық өсу тіркелуде. Павлодар облысында 1 қазаннан, яғни эпид маусым басталған бері жиревимен 201500 науқас тіркелген. Тұмауға 29 жағдай оң нәтижемен зертханалық түрде расталды. Салыстырма үшін 2021-2022 жылдары эпидемиологиялық маусымның қорытындысы бойынша А типті тұмауға 11 нәтиже тіркелді. Эпидемиологтар инфекциялық аурулар ақпан мен наурыз айларында өршуі ықтимал дейді. Әсіресе балалар арасына жиі таралуы мүмкін. Сондықтан дәрігерлер ата-аналарға сақтық шараларын жүргізіп, балаларын адамдар көп шоғырланатын жерлерге апармауын сұрайды. Бұдан бөлек ақ халаттылар коронавирус инфекциясына қарсы вакцина салу науқаны жүргізіліп жатқанын еске салады. 2023 жылғы 16-25 қаңтар аралығында жирвенің 8963 жағдай тіркелді. 23-29 қаңтар аралығында 9066 жағдай тіркелді. 2022 жылдың 42 айынан бастап облыста коронавирус инфекциясының тіркелуінің төмендеу байқалады. Қазіргі уақытта облыстағы эпидемиялық жағдай тұрақты, аурудың жекелеген жағдайлары тіркелуде. Өткен аптада 9 жағдай тіркелді. Дәрігерлер сақтық шараларын жүргізуге шақырады. Салауатты өмір салтын ұстанып, таза ауада серуендеп, дәрумендер ішуге кеңес береді. Әйгерім Тоқпанқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат.